Кедей адамдар проблемасы неде? Осуждение. Ақшасы барлардың барлығы, ақшасы барлар біреуді көп мін іздемейді, мынау бұндай, бұндай деп ше. Кедей адамдар көп осуждение жасайды, и именно сол үшін де ол кедей қылып қойған да оны. Түсіндіңіз ба? Яғни оның фокусы, вниманиясы, бағыты, жұмысы, энергиясы ақша табуға, дамуға емес, оның барлық жұмысы басқаларына алдында басқа Өз-өзін дұрыс ақтау емес. дейсіз Иә, ғой. өзін ақтау. То есть менің осылай өмір сүріп жүрген стилім дұрыс, сенікі дұрыс емес деп, ол өзінің прав екенін дәлелдеумен жүреді да өмір бақи. иә иә Вот соның салдарынан ғой бізде как бы бақытты өмір сүріп жүргендер аз.